Келді ма? Келді, келді. Қай қыз, қай жақтан келді? Алматының қызы келді, өте әдемі, күшті қыз келді. Аға, руы не екен? Руы қожа. Тоже. Краска жақпаған әдемі қыз бар. Әдемі. 5 теңге, тоқташы, бұл жақта қаламын. Қыздардың қолынан нан илеу, нан жаю, нан пісіру келе ме екен? Келеді ғой. Сіздер мынандай тырнақтар, мынандай қыздар керек емес. Ол Даже ондай нан қыз емес. илей алмайды, не нан жая алмайды, кір жуып істей ала ма екен қолынан? Бәрі Келеді. келеді қолынан енді, өзінің айтуын көреміз ал. Тоқтаға ала, мені шақырыңдар прямой эфирге. Мен осылардан тест аламын. Тесттен өтсе болды, тесттен өтпесе болмайды. Из-за того, что дұрыс тамақ жей алмағанда, осындай агуша ішіп жүрмін. А то қарным ашады. Агуша пьерой еще тәтті. Тут же для малыша. Агуша. Қонақтар жиналып жатыр да, действительно қазақпыз ғой. Так, еще біз ең бірінші келіп алғанбыз ғой. Что ты хочешь, 2 сағатқа кешігіп тұрып. Привет. Подожди, мне той иесі Айгүлек, той құтты болсын, красотка болып тұрсың прям. Давай күштілеп тұрып, қазір дүркіретіп тойлаймыз. Ой, жандарым менің, біздің тәтті жұп та осында. Хуршет, қалайсың? Жақсы, барлық керемет. Мен Нұрка. Ал механ тұсаукесер. Ау? Мен я сырттан даже. Хуршет қасында. Классно так своих видеть. Надо тем тоже біздікі. Сондықтан пайыма, мотивацияң өте мықты, қайсарлы қыздардың, батыр қыздардың бірі өзіңсің. Аллахтың сүйікті құлы бол. Ал, ассалаумағалейкум, қайырлы кеш, достар, қалайсыздар? Достар, білесіздер, кеше «Көз моншағым» деген әнді эфирде орындаған болатынмын. Және де сол орындағаннан кейін сол әннің авторлары және де қазіргі таңдағы орындаушысы Жандос Қаржаубай бауырымнан, және де менеджері, директоры Мирас Жанай деген бауырымнан өкпе реніш түскен болатын. Әрине, өкпелері өте орынды. Мен бір ауыз ескертіп айтсаң, барлығы керемет болатын еді деген сияқты. Енді кішкене мен жақтан қателік болды, сол үшін, жігіттер, ренжімеңіздер деймін тағы да. Және, достар, сіздер жаман түсінбеңіздер, барлығы жақсы, шешіп алдық. Сыйластығымыз ұзағынан болсын, аман болыңыздар, жігіттер, өнерлеріңіз өрге жүзе берсін.